Қайырлы күн. Бүгін мен сіздерге тауық етінен плов жасап көрсететін боламын. Осылай пиязымызды турап аламыз. Қазанға жеткілікті мөлшерде майымызды құйып аламыз. Құйып алдық. Осылай пиязымызды дайындап турап алып, қазанға қызып тұрған майымызға саламыз. Осылай салып алдық. Араластыра отырып, қызартып қуырамыз. Пиязымыз қызарып қуырған сайын пловымыз әдемі шығады. Қызарып, әппақ плов болып шықпайды. Қызарған әдемі цветі күшті болып шығады. Сәбізімізді турап аламыз. Майда да емес, қатты әрі емес, әдемілеп тураймыз. Пияздан кейін тауық етін саламыз. Тауық етін салып, екі жағын аунатып отырып пісіріп аламыз. Дәміне қарай тұзын саламыз. Әдемілеп қызарып қуырып аламыз. Одан кейін сәбізін саламыз. Әдемілеп араластырамыз. Жеткілікті мөлшерде суын құямыз. Қақпағын жауып, қайнаған соң астын басамыз. Оған дейін күрішімізді тазалап, жуып аламыз. Әбден қайнағы жеткеннен кейін күрішін салып, жеткілікті мөлшерде, суы жеткілікті болса су құймайсыз. Бетін жауып қоясыз, астын жай басамыз. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша мейіз салсаңыздар болады. Біздің үйдегілер ұнатады, сол үшін мейіз қостым. Қоспасаңыз да болады. Осындай бір-біріне жабыспайтын әдемі плов болып шығады. Пловымыз дайын. Ас болсын. Менің каналыма тіркеліп кетуді де ұмытпаңыз. Рахмет.